Президент өз жолдауында бақ туралы заңды қайта қарау керектігін айтты. Әрине, құжатта қазіргі заманда айшықтығын жойған бап көп, тілшілер де заңның түбегейлі өзгерген қалайды. Алайда құзырлы министр нақты қандай өзгерістер енетін топшылауға асықпады. Асқар Омаров қазір журналистер қауымдастығы мен басқа да сарапшылардың ұсынысы қабылданып жатқан айтады. Бастысы, қоғамдық бақылаудағы бақтың рөлі айқындалып, қол жетімді ақпаратқа мүмкіндік берілетіні белгілі. Жалпы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері ең алдымен мемлекеттік мүддені қорғауы керек. Бұл ретте сырттан қаржыландырылатын басылымдардың ертеңі қандай болатыны беймәлім. Бірақ ақпарат және қоғамдық даму министрі заңға енетін өзгерістер жағдайды түзеуге негізделініп отырған жеткізді. Премьер-министр Әлихан Смайылов та үкімет мүшелері журналистермен тығыз байланыста жұмыс істеуін міндеттеді. Өйткені мұндай ашықтық қоғамның үкіметке деген сенімін қалыптастырады. Нұртөре Жүсіп ағамыз соны ұсынды. Оны әрине біз талқылаймыз. Себебі ол тек қана ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің мәселесі емес. Енді заңнаманы дайындау үшін оның да бір бекітілген процестері бар. Оны бірінші әрине біз қоғаммен талқылаймыз. Сосын сарапшылармен. Ол енді қысқа мерзімде дайындауға тырысамыз.